Ассалаумағалейкум, сайлайтын жігіттер. Бүгін МЭС 124-тің дворнигін, моторчигін шешіп алдым. Дауыс шығады, гудет етіп тұрады, бірақ дворник өзі істемейді. Содан шешіп алып қарап, айналдырып, якорь бәрі целый. Мынада болып тұр ғой мәселен бәрі. Ручной айналдырсам, мына жерлердің бәрінде айналып келеді да. Міне, мына жерде тоқтайды. Міне, осынша износ желініп қалған. Міне, мына жерлердің бәрі целый. Осылай келеді. Осыны қарасаңдар болады.